Мен Қазақстан Республикасының азаматы Әшімқызы Халида. 1986 жылы сәуірдің 7-сінде туылған. Қазір Қазақстан Республикасының жеке куәлік нөмірі 03-10-63-794. Менің арызданудағы себебім қайын інім Ербек Ұлтұлы 1989 жылы мамырдың 6-сында туылған. Және оның Қытайдың шетелге шығу төлқұжат нөмірі G51-32-57-18. Және Қытай Халық Республикасының жеке бас куәлік нөмірі 65-41-24-19-89-05-06-12-36. Осы ұлт Ербектің анасы мен әкесі. Әкесі Қуаш Ұлтұлы 1970 жылы туылған. Анасы Нұржанғыл Қыдырғызы 1973 жылы туылған. Және інісі Ерлан Қуашұлы 1992 жылы туылған. Бұлардың қазір тұрып жатқан жері Іле Қазақ автономиялы облысы Тоғызтарау ауданы Жырғалаң ауылы Алмалы қыстағы 1-ші көше 147-ші үйде тұрып жатыр. Бұларда Қытайдың шетелге шығу төлқұжаты болғандығы себепті және Қазақстан Республикасына туушылап келу себебінен қазір саяси атты лагерде әлі шыға босатылмаған. Және осы Ербек Ұлтұлының жұбайы Жармұхамед Мейрамгүл 1989 жылы қарашаның 5-сінде туылған. Бұда еш себепсіз саяси лагерде қамауда әлі босатылмаған. Осы Ербектің кәмілет жасқа толмаған бір ұл бір қызы. Ұлы Ербек ұлы Әбсаттар 2013 жылдың қарашасында туылған. Ербек қызы Уасила 2016 жылы ақпанның 25-сінде туылған. Кәмілет жасқа толмаған осы екі баласы қазір қараусыз қалдырылған. Осы бір үйлі жан барлығы саяси лагерге 2018 жылы қазанда қамалған. Сондықтан қазір сіздерден өтінерім Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтан, Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігінен және халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдарынан осылардың бостандыққа саяси лагерден бостандыққа шығып Қазақстан Республикасына біржолата қоныс аударып көшіп келуін сұраймын. Және Қытай үкіметінен олардың адамдық құқықтарын, еркіндіктерін шектемей, оларды саяси лагерден босатып, кәмілет жасқа толмаған екі баласымен қауыштыруын және оларға ешқандай кедергісіз құжаттарын жасап беріп, Қазақстан Республикасына көшіруін қатаң талап етемін. Breaking news. Let's continue our report about the human rights crisis and re-education camp in China. This lady's name is, first name is Halida, last name is Ashim, was born April 7, 1986. She is a citizen of Kazakhstan, and Kazakhstan ID card number is 031063794. 5 relatives of her are in re-education camp. She said her brother-in-law, his first name is Ervik, last name is Ult, was born on May 6, 1989. He's a citizen of China, and Chinese passport number is G513257718, and Chinese ID card number is 6541241989050612236. And
Mr. Erbek's father, his father's first name is Huas, last name is Ult, was born 1970. And his mother's first name is Nurjangul. Nurjangul Kadir, last name is Kadir, was born 1973. And his brother, Erlan, last name is Kuash, was born 1992. And his wife is, first name is Miramgul, last name is Jar Muhammad, was born November 5, 1989. All these five relatives of her are put in re-education camp in October 2018. And Mr. Erbek has two children. Their name is Absattar Erbek Ula, was born 2013, and Vasila Erbek Kızı, was born February 25, 2016. Now these children are living alone in their home. No adult to take care of these children. He asks Chinese government to release her relatives and let them reunite with their children and other family members. He asks help from the President of Kazakhstan and Ministry of Foreign Affairs of Kazakhstan and international human rights organizations. Please help, she said, please help my relatives released from prison, so-called re-education camp, and help them get passport and migrate to Kazakhstan.